Бүгін бүкіл әлем протеин күнін атап өтеді. Осыған орай біздің студиямызға Гербалайф компаниясының салауатты тамақтану бойынша эксперті Алмагүл ханым келіп отыр. Біздің студиямызға қош келдіңіздер. Относительно недавно, буквально в 2020 протеин күні жақында 2020 жылы пайда болды. Жаһандағы барлық адамдардың рационында ақуыз дефициті барын ескерсек, бұл мереке дер кезінде қолға алынды деп білемін. Негізі тарих көңілсек, ақуыз күні Үндістаннан бастау алады. Барлық әлем бірден қолдай кетті. Зародилась в Индии, но ее подхватили по всему миру. Адам ағзасына ағуыздың берер пайдасы қандай? Протеин это и есть. Протеин бұл ағуыздың нақ өзі. Латын тілінен аударғанда бірінші деген мағына береді. Яғни тағамның ең басты маңызды құнары. Ағза жасушаларының құрылыс материалы дер едім. Яғни аса қажет компонент. Қай өнімдердің құрамында ағуыз көп? Негізі ағуыз ағзаға жеткілікті, бірақ ол рационымызда азайып кетсе, дефицит басталады. Сондықтан бір ғана нәрсеге баса назар аударуымыз керек. Күнделікті мәзірге ағуызы мол өнімдерді қосып отыру аса маңызды. Әдетте протеинді спортшыларға арналған қоспа деп ойлайды. Тіпті мұны химиялық зат деп санайтындар да бар. Мұндай скептиктерге айтарыңыз бар ма? Терс пікір айтатындар табылады, бірақ оларға мынандай қарсы сұрақ қойғым келеді. Дастарханыңызда тұрған тамақтардың бәрі ағзаңызға пайдалы ма? Мысалы, сіз күнделікті жейтін шұжық, қант, көміртегі көп, нан, крахмалды сүт. Адамдар протеин ұнтағынан қорықпауы керек. Неге? Себебі ол консервацияны сақтаудың табиғи жолы. Ұнтақ коктейльдің сақтау мерзімі ұзақ. Екіншіден, Гербалайф ағуыз коктейльдерін ұнтақ қою, тұтқыр біртекті консистенцияға айналдыруға мүмкіндік береді. Бұл артық салмақ тастау және бұлшықет массасын арттыру кезінде белгілі бір диеталарды ұстанған кезде өте маңызды. Ағзамызда ағуыз дефициті барын біз қалай біле аламыз? Оны анықтай алатын жеңіл тәсіл бар ма? Әрине, рациондағы ағуыздың жалпы қабылданған халықаралық стандарты бар. Адамның салмағына шаққанда 0,8 грамм. Яғни бұл көрсеткіш әркім үшін индивидті. Адам жынысынан бұрын оның физикалық белсенділігі ескеріледі. Гербалайф эксперттерінің басты бағдары адамның салмағына сәйкес протеинді есептеу. Біз қажетіне қарай мөлшерін қосып, не азайтып отыра аламыз. Сондықтан мамандарға жүгінгеніңіз дұрыс. Алмагүл ханым, алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға қонақ болып келгеніңізге көп-көп рахмет. Біздің көрерменге бұл өте пайдалы ақпарат деп есептеймін. Сіздерді бүгінгі протеин күнімен құттықтаймын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын деймін және үнемі рационыңызды бақылауда ұстаңыздар. Ағуызды да ұмытпаңыздар. Өте қызық құттықтау болған сияқты, дегенмен айтқандарымның бәрі ұзақ әрі дені сау өмір сүруге көмектеседі. Бәріңізге сәттілік. Всем удачи.